Сарбаздар, сарбаздар, қане тезірек жиналыңдар. Ақылдасатын шұғыл шаруа бар. Біз сені тыңдап тұрмыз, командир. Сарбаздар, өздерің байқағандай, далада күн суытып кетті. Ал біздің барша техникаларымыздың, яғни автокөліктеріміздің тұратын тұрағы жоқ. Не істейміз енді? Таптым, одан да біз былай істейік. Ерсұлтанның әкесі екеуінен көмек сұрайық. Мен сенің айтқаныңды қолдаймын. Ендеше Ерсұлтанның әкесіне біз осы өзіміздің өтінішімізді жеткізейік. Достар, мен де сендермен біргемін. Ерсұлтан? Ауаке. Байқап тұрсыңға, біздің сарбаздарымыз біздіген көмек сұрап келіп тұрған сияқты. Олардың барлық автокөліктері күн суытқан кезде далада қалып қойыпты. Біз не істейміз? Мына қолымыздағы барлық құрылғылардан, иә, осы бөлшектерден бұлардың автокөліктеріне тұрақ жасап берейік. О, әке, біз амандасуды ұмытып кеттік. Дұрыс айтасың, амандасуды ұмытып кеттік. Ендеше сәлем, достар. Сәлем, достар. Бүгін біз Балапан арнасындағы Бала Боп ойынында сендерге тағы да бір қызықты өзіміздің осындай құрастырмалы бөлшектерімізден бір ғимаратымызды көрсетеміз. Ол ғимарат сендерге мәлім болды. Біздің мынау алдымызда келіп тұрған сарбаздар, яғни біздің күзетшілеріміздің қаншама қаптаған мінекей көліктері тұр, иә? Осылардың барлығына бір қатарға. Осылардың барлығына біз не істейміз қазір? Автотұрақ құрастырып беруіміз керек. Мен өзім құрастырамын. Ендеше бастаймыз. Ең бірінші не істейміз? Қабырғасынан бастаймыз. Әке, онда менде бір ойға келді. Сіз өзіңіз жасаңыз. Міне, мысалы автобус. Автобус қарасайын ба? Ал сен қай көлікке құрастырасың онда? Мен енді саған осы көлікке беріп қояйын, иә? Сенің жаныңа қойып қояйық. Ал мен автобусты алып аламын. Бірінші өлшеп аламын автобустың ұзындығын. Әке, ал әскери сарбаздарымыз қайда? Қызметкеріміз қайда? Олар ба? Олар қызметте жүр. Ал бізде қазір мынау сарбаздарға бізді... Жоқ, әке, полиция қызметкері көлігі ғой. Қараңыз, оқымыз. Ооо, бұл полиция қызметкері қайда екен? Қазір мен білемін ол қайда жатқанын. Қайда? Та-да-да! Ол мұнда тығылып жатқан шығар. Жоқ екен. Әке, сіз қайда тығылып қойдыңыз? Ол жоқ полиция қызметкері, ол демалуға кетіп қалған шығар. Ұшақтың ішіне салып. Ұшақтың ішіне ма? Жоқ, ұшақтың ішінде ұшқыш отыр міне, қара. Ішінде ұшқыш отыр, ішінде ұшқыш бар. Әке, бұл полиция қызметкері ғой. Жоқ, бұл ұшқыш деймін, міне, көрдің ба? Жоқ. Ол полиция деген жазуы жоқ. Жоқ, әке, бәрін түсіндіріп берейінші, міне, қараңыз. Артында полиция. Полиция деп жазылып тұр екен ғой. Мен білмей қалыппын, ендеше мен ұшқыш екен деп машинаға отырғызып қойсам. Жарайды, ал біздің достарымыз күтіп тұрған сияқты, біз тезірек құрастыруға кірісейік, Ерсұлтан. Сіз қандай көлікке жасайсыз? Мен автобусқа тұрақ құрастырамын. Ол үшін жіңішке мынандай қабырғалар керек маған. Сенікі жеңіл болды ғой сонда, иә, Ерсұлтан? Иә, сіздікі қиын. Дұрыс айтасың, менікі қиын. Өйткені мен көп бөлшектерден құрастырып отырмын. Ұшақ сияқты не ұзын жасау керек па автобусқа? Дұрыс айтасың, оның өйткені ұзындығы ені ұзын ғой. Сондықтан барлық ұзындығын қамтып жасауымыз керек. Қалып қалмау керек ешқандай бөлшегі. Жылы жерде тұрып толып қалса сосын оларды кім жылытады? Оларға арнайы сосын жылытқыш құралдар керек болады. Әке, білесіз бе, осы көліктердің ішінде арнайы өздерін жылынатын пештері бар. Бірақ ол пештерге, білесің бе, жылып тұру үшін не істеу керек? Үнемі автокөлікті оталдырып қою керек. Ал оны оталдырып қоятын болса, ол қаншама жанармайды шығындайды. Және де біздің табиғатты ластайды, экологияны ластайды. Сондықтан тазалық керек. Тазалық болу үшін автокөлікті бір мезет жылы тұраққа қойып қою керек. Әке, болды, менікі дайын, міне. Та-дам! О, сенің төбең ашылып қалайын деп тұрын аңғара, мына жері дұрыс қосылмаған бір-біріне. Қазір оларды қосыптым осы бөлшектерін. Бірақ сен маған да қалдыр, менің де автобусым бар екен, ұмытпа. Маған жетпей қалып жүрмесін. Ұмытпа беремін бәрін, әке, білесіз бе? Жетпей қалып жүрмесін, әйтпесе менің көліктерім қазір суықта қалып қояды ғой сосын. Ой, мен сыймай қалыпты ғой, әке. Неге? Уа, сейді. Дай ғана төбесіне біраз қосыл керек екен. Мен қазір төбесін жабам. Ол үшін маған мынандай менің бөлшектерім керек. Сен екеуміз ауысайық, мен саған көктерді берейін, сен маған андай қысқа-қысқа сарыларды бер. Сол кезде сенікі де жетеді, менікі де жеткілікті болады. Мен саған андай көктерді берейін. Маған сары керек емес. Мен андай сарыларды алайын, сен ұзын көктерді ал, иә? Міне,
Тағы да бір сары керек маған. Бұл ажақта екен. Міне, менің автобусымның автотұрағы дайын болды. Ол маған керек қой. Солай болар, менен алып қойсаң. Сонда мен мына бөлшекті алам. Жарайды міне. Қанекей, кіргіземіз автобусты орнына. Төбесі бірттей көтеру көрек сияқты астынан. Маған бірттей тағы да бір-екі тас қой көрек екен астынан. Кіріңдер! Міне, біздің автобусымыз өзінің тұрағына кірді. Болды, дайын болды. Ал қане Ерсұлтанның автокөлігі де қас тұраққа кіреді. Қане, қатарластыр, қой менің жанына. Мына жерге автотұрақты барлығын қатарға қоямыз. Менікі бірақ та үлкен, е? Биіктеу сенікі, е? Ал көлігіңді кіргіз ішіне. Кірді ме? Кірді ме? Ал біздің әскеріміз не дейді екен? Ерсұлтан, барлық біздің сарбаздардың атынан сіздерге алғыс айтамыз. Не деу керек ондайда? Рахмет, оқасы жоқ, біз қашанда көмектесуге дайынбыз ғой, е? Өйткені біздің қаншама достарымыз біздің көмегімізді күтіп отыр. Осындай сендердің ойыншық достарың болса, балалар, үйдегі барлық құрастырмалы бөлшектерді алып, өздерің ойларың бойынша осындай әдемі автотұрақтар немесе басқадай үйлер құрастырып көріңдер. Әке, міне осылай төңкерсе сарбаздарға үй жасалынады. Қанеке, сарбаздар кіргізіп көрейік ішіне ендеше, бұлай қойып қой. О, жылы жер, жақсы болды. Олар осы жерде жаңбыр жауған кезде не істейді? Қалқаланып тұрады, е, тығылып. Итті кіргізіп қой. Автобусымыз қайда біз? Қанекей, мен де кірем. Қалған екі сар. Міне, үш сарбаз, қане, сен кіргізіп жер ішіне барлығын, тұрғызып, сыйғызып. О, әке. Барлығын кіргізіп қояйын. Бәрі жатып алыпты. Сыйды ма? Қане. Ендіремші. Сыйды ма ішіне барлығы? О, бәрі жатып алыпты. Жарайды, осы мен жауап қояйын. Енді біздің де бүгінгі достарымызбен қоштасар уақытымыз келіп жеткен сияқты, Ерсұлтан. Сондықтан барлық бізді тамашалап қарап отырған бүлдіршіндерге және де біздің кішкентай достарымызға Балапан арнасының Бала Боп ойынында келесі қауышқанша сау болыңдар дейміз. Сау болыңдар! Бізбен бірге Бала Боп бағдарламасын қарап тамашалап бірге ойнаңдар.